саламатсыздар ма біліп жүремінге жазыламыз лайк басамыз лайк бассаңыздар мен қуанамын өтініш лайк және подписаться деген қызыл кнопка бар видеоның астында соны басып қойсаңыздар болды так статистикалық мәлімет деген мысалы айтып жатады ғой жаңалықтарда бағанағыдай ыыы оқиғ мақалаларда статистикалық мәліметке сүйенсек осындай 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 ол статистика деген ол кәдімгі анализировать етеді яғни соның бәрін қарайды учетқа салады соның бәрін жазып отырады әр жерде мысалы оқиға болды мысалы статистика бойынша қазақстанда 2021 жылы осындай адам дүниеге келді деген сияқты дәл соң статистика жүргізіп отырады яғни ол құр нетпейді так мынандай деп осылар иә соның бәрін анализировать етіп бәрін жазып аңағыдай әр қазақстан түкпір түкпір жерінде дүниеге келген соның бір статистика соның бәрін ә, компьютерге базаға енгізіп отырып яғни статистика бойынша әм, айтады иә ол құр ойдан шығара салмайды мың жылы э, неміс яғни ә, ғалымы осы ә, статистиканы өмірге алып келген ол годфрейд ахенвал ғалымның аты о статистика латынша статус яғни ә, орысшала айтқанда состояние дел яғни ә, бір түн бір іс деген мағынаны да береді ғой баяғы қытайда римде мысалы қытайда перепись население болған халық санағын жүргізген статистикалық мәлімет деген ол кәдімгі кез келген нәрсеге айтыла береді иә мысалы халық бана айтып отқан адам өлімі оқиғасы мысалы жол апатынан ұшақ апатынан иә оның бәрі керек анализировать етуге мынандай сахарный диабеттен осындай адам қайтыс болды дейді ана жылы сол сияқты бұның бәрі статистика өмірге керек соның бәрін жүргізіп отырады анализировать етіп атыр кедейшіліктің статистикасы яғни мысалы статистика неге сүйенсек қазақстанда алпыс бес адам всего лишь кәдімгі өте бай адамдар екен өте қатты бай адам қадым. мысалы банктерде де айтады мысалы статистика бойынша бізде каспи банкта мысалы статистика бойынша 2022 жылы 2022 жылы бізде 6 алты миллиондай клиент бар дейді ол өзі өте көп соның бәрін иә статистика әр бір адам бір компания отырмайды әр компания әр бағытта мысалы бір компания халық санағына басқарады екінші компания мысалы аурулардың несін шығарады үшінші компания мысалы банктың ең күшті банктерін статистика жасайды иә мысалы фоrбesс байлардың статистикасын жүргізеді мысалы бірінші орын екінші орын деп мысалы коронавирус статистика бойынша мысалы Ах. алматы қаласында осындай осындай нұр қаласында осындай осындай иә петропавл қаласында осындай қаласында осындай яғни статистика сол коронавируске жауап беретін бір статистика болады сол сияқты біліп жүремін жазыламыз лайк басамыз мен сіздерге айттым статистика не екен статистика дегеніміз белгілі бір ііы ә, белгілі бір заттың белгілі бір жердің белгілі кез келген ә, санын шығару оны алдағы уақытта да анализировать ету статистика ол өмірде керек сіздің өміріңіз өзіңізге де статистика жүргізіп отырңыз мен өмірде статистика жүріз жүріз өз, өз өмірімді статистика жүргізгенді қатты жақсы көремін мысалы мен баяғыда футболшы болдым мен әр күнде қанша гол салып отырдым соны жасақтап жүрдім алдағы уақытта жақсы болу үшін мен күніне жиырма статистика бойынша мен күніне 15 бес минимальны гол салып жүрдім орташа есеппен мен он үш гол салып жүрдім күніне біліп жүремін жазыламыз лайк басамыз